Бұл теміртау қаласы мен ақтау кентінде су жылу және кәріз желілерін жаңғырту қайта тұрғызу жобалары жүзеге асады сонымен қатар металлургтер шаһарында 15 бес ауланы абаттандыру гүлзарларды көркету және балаларға арналған төрт алаң орнату көзделіп отыр теміртау қаласының әлеуметтік экономикалық дамуы туралы қала әкімі баяндады ораз дәуірбеков өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында алдымен бұлтырғы жылғы жұмысты қортындылады. өткен жылы теміртау қаласында жоспарлы межеге қол жеткіз алмаған салалар бар мәселен өнеркәсіп саласы 97% жеті пайызға ғана орындалыпты негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі де сонымен қатар құрылыс жұмыстарының ауқымы да күткендегідей болмаған аталған әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерге қол жеткізбеудің негізі себебі ә, біздің қала құраушы қызметіне байланысты өйткені бұл қала құраушы мекеменің аталған салада үлесі 80 пайыздан жоғары экономиканың негізгі көрсеткіштері бойынша жұмыс орындалысын жақсарту алдағы міндет сол сынды аумақтарды дамыту аясында металлургтер шаһарының су кәріз және жылу жүйелерін қалпына келтіріп жаңғыртуға жаңалауға қатысты биыл қатар жұмыстар атқарылғалы отыр мәселен тұрғындар өтініші бойынша оң жағалаудағы кәріз желілерінің құрылысы басталады қала әкімі бұрын соңды кәріз жүйесіне қосылмаған тұрғындарымыз үшін теміртауда он те бес километр кәріз желісінің құрылысын бастаймыз деді сонымен қоса қырық алты да 9 километр су құбыры желілерін қайта жаңарту ісі аяқталып нәтижесінде орталық сумен жабдықталмаған 1782 қала тұрғыны су беру жүйесіне қосыла ақтау кентінде де коммуналдық мәселелер шешілетін түрі бар орталықтандырылған сумен жабдықтау 100% қамтуға қол жеткізбеген қол жеткізу үшін абв әлеуметтік қала ақтау кентінің 36 бүтін километр сумен жабдықтау желілерін салу ақтау кентінің шаруашылық фикалдық сорап станциясын екі бірлік. 6 учаскесі бойынша 44 төрт километр электрмен жабдықтау желісі, желісін салу төрт учаске бойынша он алты километр магистральдық жылу желісін реконструкциялау энергетик мәдениет үйін реконструкциялау ақтау кентіне қазандық салу қала дамуы үшін аса маңызды бұл жобалар биыл жүзеге асырылады көркейту жобалары да бекітіліпті шаһарда 15 бес ауланы абаттандыру төрт балалар алаңын тұрғызу және қолданыстағы алаңдарды жаңа элементтермен толықтыру көзделген үй кезегінде тұрған 320 отбасы үшін көпқабатты төрт үйді тапсыру да жоспарланып отыр газдандыру бағытында да көзделген жұмыс орындалуда екен осы жылы бір мың жеті жүз тұтынушының орталық газға қосылуына мүмкіндік болады металлургтер қаласында жылу мен тоқтың өшірілуіне қатысты жиі қиындықтар туындап жататыны жасырын емес жылу бойынша былтырғыға қарағанда биылды қалыпты жағдайда өткерудеміз деді қала басшысы алдағы уақытта магистральдық жылу желілерін қайта жаңарту жалғасады ал мен сапалы жабдықтау десек осы жылы желілері тозған 6 учаске бойынша 44 төрт астам электр желілері құрылысының жобалық сметалық құжаты әзірленеді серіктес қаланың тарихи қозғалыс көлігі теміртау трамвай паркін іске қосуда жоспарланып отыр оны қармет компаниясының қаражаты есебінен қалпына келтірмекші ақгүл матуова мейіржан николай шевелев бесінші арна